Құрметті достар, сіздерді Семей қаласының тарихи-өлкетану музейі бойынша онлайн-экскурсияға шақырамыз. Палеонтология және геология залы жер бетінде тіршіліктің пайда болуы және дамуымен таныстырады. Жер бетіндегі тіршіліктің дамуын диорамалар арқылы кеңінен таныса аламыз. Мұнда кембрий, карбон, мезозой, кайнозой дәуірлері көрсетілген. Кембрий дәуірінде теңіз тіршілігі болса, карбон немесе тас көмір дәуірінде климат жылы және ылғалды болып, бұл өсімдіктер мен жануарлардың қаулап өсуіне жағдай жасады. Мезозой дәуірінде климат әлдеқайда құрғап, жердің үлкен бөліктері құрлыққа айналып, мұндағы өсімдіктер мен жануарлардың жаңа жағдайға бейімделуі қажет болды. Бұдан соң жер бетіндегі барлық тіршілік иелері кайнозой дәуірінің ауыр сынынан өтті. Климат бұзылып, солтүстіктен үлкен мұзтаулар жақындап келе жатты. Ауа температурасы күрт төмендеді. Бұл планетамыздағы өсімдіктер мен жануарлар санының азайып, табиғаттың өзгеріске ұшырауына әкеліп соқты. Тіршілік үшін күресте даму сатысы жоғары өсімдіктер мен сүтқоректілердің сол сияқты қазіргі адамдардың арғы ата-бабалары пайда бола бастады. Қорек таппаған мамонттар мұз басқан жер бетін кезіп жүрді. Осы ежелгі жануарлардың Семей өңірі аумағында тіршілік еткендігін экспозиция қойылған палеонтологиялық қазбалар, осы жануарлардың ортан жіліктері, жақ сүйектерінің бөлшектері, қабырғалары, омыртқалары мен азу тістері дәлелдейді. Келесі бөлім тақырыбы өлкеміздің кен қазба байлықтары. Залдағы геологиялық картада Семей өңірінің жер қойнауындағы қазыналы орындар көрсетілген. Өлкеміз мыс, мырыш және кобальт, никель кендеріне бай екендігін көруге болады. Ал қазіргі кезде Қаражада тас көмір шығарылуда. Бөке, Ақжол, Суздаль кеніштерінде алтын шығарылуда. Келесі танысатынымыз табиғат залы. Шығыс Қазақстан ғана емес, Қазақстанның басқа да облыстарының экономикалық өмірі өлкедегі ең ірі кеме жүзетін Ертіс өзенімен тығыз байланысты. Ертіс өзені Қытай Халық Республикасынан бастау алып, Зайсан өзенінен құйылған жерге дейін Қара Ертіс деп аталады. Ертіс өзені Ресейдің Об өзеніне барып құяды. Ертістің ең ірі тармақтары Оба мен Бұқтарма. Экспозицияның су ресурстары бөлімінде су айдыны бейнесі көрсетілген. Ертістің су жайылған жағалауы осы аймаққа тән өсімдіктер мен балықтар көрсетілген. Өңір суларында шортан, табан балық, қара балық, шабақ балықтар мекендейді. Өңіріміздің топырақ жамылғысы солтүстіктен оңтүстікке қарай сарғылт қоңыр түстен біртіндеп қоңырға, одан қара топыраққа ауысады. Экспозицияның флора мен фауна бөлімінде аймақтың ландшафты қарағайлы орманнан бастап, солтүстік шығыстағы қалба тауларына дейін дала шөлейтті болып алмасып жатыр. Табиғат жағдайларының әр алуан болуы жануарлар әлемінің алуандығын анықтайды. Қарағайлы орманы әлем бойынша жетеу болса, соның бірі бізде орналасқан. Қарағайлы орманды аумақта тиін, бұлан, тоқылдақ, жапалақ, өкі, қарға, саңырауқыр, тағы да басқа аңдар мен құстар мекендейді. Дала мен шөлейтті жерлерде сұртырна, суыр, қасқыр, қарсақ, түлкі, қоян, елік, қызғыш құс, құр, саршұнақтар, лашын, бүркіт сияқты аңдар мен құстар, сұр жыландар, кесірткелер кездеседі. Таулы аймақтың жануарлар әлемі де алуан түрлі. Қалба тауының диорамасында бүркіт, құр, шіл, күзен, сасық күзен, аю, қабылан, арқар, борсық сияқты аңқұстардың тұлыптары көрсетілген. Зерттеуші ғалым зоолог Виктор Селегин 1883 жылы музейге сыйға тартқан көбелектер мен қоңыздар коллекциясы ерекше назар аударады. Семей өңірі табиғатқа бай, әйтсе де адамдар оны қамқорлықпен ұқыпты түрде пайдаланғаны жөн. Экспозицияға қойылған Қазақстанның қызыл кітабы бай табиғаттың адам қамқорлығына, аялы алақанына үнемі зәру екендігін ескертеді.